Хабар агенттігі ұсынат. Олы дала батырларының олы руха. Сынбас қайраты сынға түсетін тағы бір күн. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бұл еліміздегі экстремалды жоба Дала Батыл. Ендеше біз бастаймыз. Жігітте дайынсыңдар ма? Арман Оспанов және Тәурен Серғази. Бұл топ бірінші кезеңнен ақ өздерінің биіктен түспейтініне сендіріп үлгерді. Ал бүгінше, бүгін лоу-кик пен хай-кикті қолданатын күн емес Арман Мырза. Бірақ барлық қарсыласты мергендікпен ғана тейк-даунға түсіруге рұқсат бар. Дәуреннің шымырлығы мен Арманның айбыны оларды бүгінгі сайыста биікке жетелей мекен. Ақжүрек Таңатаров және Асылхан Төлепов. Дала батылдағы нағыз тағы мінезді жігіттер бұл кезеңнен қалай өтер екен. Алдына келгенді айналып тебудің шебері Асылханды да, балуан біткенді партерге салып езгілеп үйренген Ақжүректі де басқа сайыстар күтіп тұр себебі. Бірақ көздерінен көк бөрінің мысы төгілетін бұл екеуі намысты бермейді деп сенеміз. Асу Алмабаев және Ақболат Өтебаев. Әзіл мен әдіс тізе қосса алынбайтын қамал жоқ дейтіндер бар. Сыйламағанды сабмишінмен сындырып кете беретін Асу мен жұрттың бәрін күлкіден жарып үйренген Ақболаттың тандемі бүгінгі сайыста не бітірер екен? Білгіңіз келсе, Дала Батылдың бүгінгі кезеңінде бізбен бірге болыңыз. Арман Әшімов және Арман Қоңыр. Бұлар да біздің жобадағы ең ерекше топ. Миллиондаған жастарды биге сүйреген Мистерионстың мықтысы мен найза көтергеннің бәрін нокаутқа түсіре салатын нағыз батыр Арманның асығы бүк түспейтін шығар бүгін. Бәрінде уақыт пен аздаған сәттілік шешетінін бұлар біле ме екен? Тәуекел Мүсілім және Айдар Шәрібаев. Актер Тәуекел Мейрхольдтің методикасы мен биомеханикасын бұралмайтын темірдей қылып алған шығар. Бүгін Айдар екеуінің физикалық дайындығы мықты болса, басқалардан оқ бойы озып шығатынына біраз адам сенеді әрине. Көреміз, себебі екеуі де нағыз көкжалдар емес пе? Йокохама. Дала Батылдың шығармашылық ұжымы бүгінгі батырларға естен кетпес кезең дайындап қойды. Ендеше бірден сайыс ережесімен таныс болыңдар, батырлар. Бұл сайыста әр топтағы әрбір адам өзіне тапсырылғанды абыроймен алып шығу керек. Уақыт санап бастағанда біреуі жүгіріп қорқыныш жәшігіне бару керек. Қолын салып жіберіп, қорқынышты жәшіктен кілтті тауып алу керек. Жәшік ішінде зәреңді алатын зиянкестер болуы мүмкін екенін айта кетейік. Ал қатысушы кілтті тапқан бойда жүгіріп келіп дүрбімен алыста орналастырылған жәшіктерге қарай. Интуицияға және көздің қырағылығына сүйеніп, кілт дәл ашатын жәшікті табу керек. Жәшік санын жазған соң, екінші қатысушы жүгіріп барып жәшіктен рұқсат қағазын алу керек. Кілт келмей жатса, өз обалдары өздеріне. Ал ашып жатса, жүгіріп келіп, мылтыққа тапсырыс береді. Сүйеніп тұрған үш мылтықтың біреуінде ғана оқ бар. Сондықтан нысананы көздегенде қателікке жол жоқ. Бұл сайыста уақыт саналады. Бақта бапта сынға түсе. Ендеше біздің батырларға спорттық батылда сәттілік тілейміз. Құрметті жігіттер, бүгінгі сайысымыз өте оңай, бірақ қиын. Сондықтан енді білмеймін қалай болатынын. Сайыс, ережесі қиын да, бірақ жасау оңай. Ереже түсіндірілгеннен кейін түсірілім алаңында біраз дау болды. Мынандай сайыстан өткенше октагонда оверхенд жасағаным жақсы деп жекпе-жекшілер шала бүлінді. Ал өнер адамдарына бәрібір, олар бұл өмірде не көрметтейсін. Сонымен аздап абдырап алған соң жарыс басталды да кетті. Ал құрмет көрермен, олай болса біздің сайысқа қатысушыларымыздың барлығы сақадай сай дайын. Біздің бірінші қатысатын, бірінші болып жарысты бастайтын Айдар мен Тәуекел. Жігіттерге сәттілік тілейміз бірінші қорқыныш жәшігі. Қалай, Айдар? Өз бойында қорқынышты жеңу керек. Қалай болса? Айдар, қалай, өз неден қорқасыз көбінесе? Мен жәнді паниктен негізі қорқпаймын. Жаланнан қорқамын негізі. Ішінде маған сен қорқатын заттың бәрі бар ішінде. Ол шешілді. Айынсың осы, онда қолмен ақшын ұстаймын. Бірінші, Маке, бірінші араларыңызды шешіп алыңыздар негізі. Тәуекел, сен өзің қорқатын нәрсе бар ма, әлі көбінесе сенен қорқамай?
жөнде мен де айтпаймын қорқам деп. Көрмей тұрсаң қорқпайсың ғой ішіңде. А, аяқ дірілде тұрма негізі дейді. Ішіңде қорқпаймын деп аяқ дірілде тұрма. Басты бұл жерде енді сәті түсіп кілтке қол түссе сол дұрыс сол сол ғой. Я, байқаңыздар, кімдей нәрсе кілтті жұтпаймаса ол да қалған сығып жүрмейді ғой. Соны кілттеп ар жақта кірпіме басқа бір нәрсені жұлып алып жүрмеңдер. Үш, екі, бір, кеттік. Уақыт кетті. Міне, кетті бізде қазір Айдар. Қорқыныш жәшігіне кетіп, бойында қорқыныштарын жеңу үшін. Ал енді Тәуекел қазір салмақты әдемі өзінің ондай сымбаттылығын бұзбай күтуде. Бірақ ең қорқынышты бұл Айдар да қазір. Байқа, байқа, сен қорқатын нәрсе, сен қорқатын нәрсе. Шын айтсам, мен қорқамын, шын айтсам. Шақты ма, шақты не болды? Айдар тапты. Алды. Айдар қазір кілтті алып келді. Қазір енді біздің ойынның шарты бойынша бірінші қырынан қарап отырмын ба, қырынан. Міне, Айдар қазір дүрбімен қарап санды табу керек. Ойынның шарты бойынша міне 9. 9. 9-шы нөмірді көрсетті. Қазір енді бізде тәуекел кілтті алды, 9-ға кетті. 9-да. Тапты, бірден тапты. Міне, келді енді ойынның шарты бойынша. Рұқсат қағазды алды. Рұқсат қағазды алды. Тәуекелге бер. Тәуекел 2 мылтық. Екінші нөмірлі мылтыққа тапсырыс берді. Қазір көреміз, Айдарды көреміз. Атылама, атылама. Ескерте кететін жай, мылтықтардың барлығы да оқтаулы емес, тек біреуі ғана оқтаулы. Бұл жерде тек қана сәттілік керек, бұл жерде ғана. Енді осы жерде сақ болу керек. Қазір міне, қазір енді шынын асу керек. Жоқ. Жоқ. Оқ жоқ. Аспа. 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 Қазір Тәуекел айту керек. Бір. Бірінші нөмірлі мылтыққа тапсырыс берді. Ал енді бірінші нөмірлі мылтықтан қазір оқ шыға ма, оқтаулы ма, оқсыз ба? Айдар, бүкіл жылдамдық көрсетуде. Ал Тәуекел қазір енді. Тәуекелде. Сонымен. Стоп. Тиді. Уақыт. Стоп. Тиді. Уақыт тоқтау керек. Айдар Айдардың аузы ашылып тұрса да қолын салып көре береді нағыз батырдың өзі емес пе? Боксшының қолы да темір емес пе? Темір кілтті тез тапқанын қараш. Ал Тәуекелше, дәл бір қазақтың снайпері Абрайым Сүлейменовтай көздеді ғой. Штандарт энд фюрердің қалпағын қағып түсіргендей мергендік танытты. Жарайсыңдар жігіттер. Айдар, енді сен жәшікте не деп ойладың сен? Мен бір жылан ба деп ойладым негізінде. Жылан болып ол жұтып қоя ма, қолын аузына тығып алам ба деп ойладым содан ғана. Кеше ғана жырбаған ғой мына жерде. Жырбаған қанның дәмін татып орғайсың. Мына жаққа барғай сорып аламын. Тілін жұлып алып ертең ана жылан сөйлей алмай. Шын айтсам сен ол жерде жолың болды, жылан шетте болды да, бұрышта жатып қалды жерде. Сонымен біздің сайыста алғашқы нәтиже тіркелді. Айдар мен Тәуекел бұл кезеңде 1 минут 43 секунд нәтиже көрсетті. Әзірге жаман емес. Енді қарсыластардың қарқынын көреміз. Бағдарламамыздың демеушісі GoSauda онлайн платформасы. Сату оңай, сатып алу оңайлы. GoSauda өз қолданушыларына 100 тегін хабарландыру сыйлайды. WhatsApp, Instagram және YouTube желілеріне сілтеме көрсетуге болатын хабарландыру жасай аласыз. Хабарландыру жасап, сатушылардан тиімді ұсыныстар алыңыз. Бұл жігіттердің қойған рекорды бұл келесі қатысушыларға қиындық тудыруы мүмкін. Өйткені 1 минут 43 секундта 3 өткелден өту, 3 кедергіден өту. Енді бұл біздегі қазір бірінші болып тұр бұл жарыста. Айдар Шәрібаев та Тәуекел Мүсілім де қорқыныш жәшігінде не бар екенін көргісі келді. Айдар көрсе де селт етпе. Иә, қазақтың жігіттері жыбырлаған жәндіктен қорқады деп кім айтты сіздерге? Тәуекел, просто қызық үшін өзің дәй көргің келе ма? Қорқыныш жеңуге. Өз досынашы жүрек ауырып тұр. Жоқ, көрініп тұр ма? Айдар, тоқтасын ба? Қазір мен кіріп едім, мына жер жартысынан кіріп едім. Алдын ұрып тұрады ғой, жаным ғой. Көресің ба? Айдар, бағы ғой. Ал, көрейік қазір. Хотя, ең болса бір қолымен көресің ба? Бір қолымен көресің ба? Пока бір қолымен. Нормально. Жоқ, ол жақта ештеңе жоқ. Ол жақта ештеңе жоқ. Былай қарай ғой. Тоқта, деді тоқта. Айдар, сен кіріп тұрсың ба? Тоқта, не деп ойлайсың екен? Не бұл? Жылан шығар? Суық болды ба? Е, ана не бар ғой, мен көрсетіп тұрмын ғой. Айтпай. Не екенін көрсетіп тұрмын ба? А, тауық па? Тауық. Амал жоқ, бұл енді сайыс болғаннан кейін соның бәрін өту керек те.
Бірақ бір өзі басаңда жақсы сондай нәрселерден өзің қорқынышын жеңіп алсаң, одан кейін барлығы оңай болады. Келесі жолы кез келген уақытта, кез келген жәндікпен, кез келген жануармен арасына шыға бересің ғой. Ештеңе қорықпайсың ба? Енді білдіртпеуге тырысамыз қорық. Әлде әреке айтты ма? Асылған сен барасың деді, болды ма? Келсе бересің ғой. Неге сіз бармайсыз? Жоқ, енді кішкене жас кішілер барып тез жүгіреді ғой дегенім жоқ, тез жүгіріп барып берсін дегенім. Жоқ, шынымен қалай ойлайсың, ішінде не бар деп ойлайсың ішінде? Білмеймін, жылан сияқты, жылан кірпі сондай бір. Әйтеуір жанға бір жан дүрсітеді. Мен қорқатын нәрсемді айттым да солай болып тұрған сияқты. Жоқ, онда олай ойлама, онда ішінде жай ғана қарапайым су ғана болуы мүмкін, тас болуы мүмкін. Ақжиек спокойно тұр да бәрібір. Сөйтіп қарап, мынаның бәрін мен істеуім керек осындай деп. Бойында ешқандай қорқыныш жоқ. Әрекеңмен қазір мылтықта кел дейді, болды деп. Тақырып болды сөйтіп. Онда уақыт ұзбаймыз, бастаймыз ба? Иә, Асылхан бастайды. Олай болса, біздің жігіттер дайын, біз де дайынбыз. Уақыт есептеулі. Ал енді алдыңғы біздің қатысушылар әдемі рекорд қойған болатын. Сіздер оны жаңартасыздар ма? Көреміз қазір. Сонымен келесі топ сайысқа сақадай сай. Асылхан шиыршық атып, шыдамын тексеріп тұр өзінің. Ақжүрек ағалық танытып, абыройын пайдаланып, арқасынан қағып жібергенге ұқсайды. Қорқыныш шәшігіне бірінші болып, Асылхан баратын болды. Сонымен дала батыл жобасындағы екінші топ, Ақжүрек пен Асылханнан рекорд күтеміз, құрметті көрерме. Ал бісмілла деп, Сартай батыр аттанды. Зде, бағана бірден тапқан болатын. Тапты, бірақ ұзақ уақыт кетіп қалды, бірақ тапты сонша. Дүрмен қараймыз қазір. Қайсаны таңдайды екен қазір. Нағыз көрініп тұр. 14-пен айтуға болмайды, жазу керек. Он саны тек қана онды ғана барып көреді, қалғанын көрмейді. Үстіме о, қандай Асылхан деген. Бергендер көрдіңіздер ме? Бір қарайды да айтады. 10. Енді мылтықтың санын жазу керек. Мылтық. Екінші мылтыққа тапсырыс берді, қазір Асылхан тездетіп екінші мылтыққа алып келеді. Асылхан аяққа уақыт жоғалтқан, мен мына жерде өте мықты тапты, бірден тапты. Уақыт жоғалтқан жоқ, қысып, іздеп тапты, бірақ сразу бірден тапты. Жоқ, өкінішке орай. Кемеді. Я, қырсық бір айналдырса, шыр айналдырады деген осы. Асылхан ыдысты ары-бері төңкеріп, кілтті көбірек іздеп қалып еді, Ақжүректен мүлт кетті. Екінші мылтыққа тапсырыс берілді. Ақжүрек, дәл бір Оспан батырдың оқтаулы мылтығын ұстап тұрғандай көздеді. Жоқ, екінші жолда мүлт кетті. Желаяқ Асылхан да соңғы мылтықты әкеліп берді қазір. Ақжүрек балуан нысананы көздеп тұр. Ер кезегі үшке дейін демеуші ме? Мүмкін осы жолы? Жоқ, сәттілік бұл жолы сақа жігіттерге дос болмады. Уақыт тоқтады. 2 минут 43 секунд уақыт көрсетті. Бірінші топтан дәл 1 минутқа қалып қойды. Ақжүрегі ашулы сияқты. Я, жығылған күреске тоймайды. Ақжүрек бұл кезеңді қайтадан өтіп шыққысы келетін сияқты. Бір оқ бендіш. Спортшы ғұмырындағы ең маңызды кездесуде қателік жіберудің қандай ауыр екенін Ақжүректен артық кім түсінер. Бірақ бұл сайыс, сондықтан біреу жеңі, біреу сүріну керек. Бұл кезеңнен қалай өткендерін өздері қалай түсіндіреді екен? Енді білмеймін, таппадыңыз. Былай іздедім, бірдеңе шағып отқан сияқты. Жоқ, іздегенде сен шынымен іздедің бе, әлде батыл жетпеді ма ана жақта? Барлық кілтке ұқсайды, ана бір шөп па, білмеймін, бірдеңе бар да, бәрі майда. Асылханның орнына неге бармадың? Жоқ, Асылхан жас кіші ғой, содан кейін жібергем. Осы жерде сыйластық. Мен қатты сыйлаймын ғой. Жас кішілерді сыйлау керек қой деп жіберді. Кішіге ізет деген осындайда көрсетілу керек. Дұрыс негізі, кішіге ізет. Бірақ бір сәт, егер саған қазір мүмкіндік берсек, негізі көргің келе ме Асылханның не ұстағанын? Енді Ақжүрек пен Асылхан өздерінің тірі табиғаттың қандай мақұлықтарымен күрескенін білсін. Көрейік. Құрт құмыртқа сияқты. Бірақ эмоция білдірмейді басқаларға. Ой, әке. Кетші. Не де болса шақпайды. Бұл жарыс болғаннан кейін ол жерде ештеңе жоқ. Жай, әшейін. Бір. Бойында қорқынышты жеңіп бір көруге мүмкіндік келіп тұр қазір саған. Жоқ, жеңбей-ақ қояйын. Жүре берген дұрыс болады ғой. Сол қорқынышпен жүре берген дұрыс болады. Жүре берген дұрыс болады. Жоқ, бір көрсеңші енді. Жай, сыртынан көре салайын мен. Шынымды айтсам, ондайдан қорқамын мен өзім. Жоқ, бір қолыңды сақ көріңіз. Қазір келесі ойын. Осын жеңсеңіз,
кейін ол сіздің бойыңызда қорқыныш келеді. Бір қолын ақылдап салып жай салып көріңіз әшін. Салып көріңіз ақылдап. Қой салмай ақылдап. Енді бір көріңіз. Ондай мүмкіндік келе бермейді енді. Жоқ, бермей ақ қойсын бұды. Жібір жүрген сол үшін асылқан жібердім. Жоқ, тауда көп жүресіз. Аңшылықта көп жүресіз. Жоқ, аңда қасқыр шығады ғой. Қасқырдан қорықпайтын көкпаршы, ақ жүректің жәндіктен қорқуының өзінде бір заңдылық бар шығар. Қазақтың қажымұқаны да тышқаннан қорыққан деседі. Қалай десек те, ақ жүректің жүрегі дауаламады. Да, жақсы, енді ақ жүректі былай сыртынан көрсетейік. Қол салмаған, қол салмаған дұрыс болды. Онда ақ жүрек негізі осында келмеген дұрыс болды онда. Дұрыс болды мен кірмеген. Жастар сыйла деп айтқан ғой. Рахмет сыйласаң. Еліміздің болашағы жастардың қолында, сол үшін жастарға. Бұлар негізі сіз бұлардан қорқып тұрсыз, а бұлар сізден қорқып тұр. Ақ жүрек кірмесе екен деп тұрған жерде. Қысыр сөз күлмекке жақсы деп Мадиярда кездескеннің бәрін қажап жатыр әйтеуір. Екі жүргізуші екі қатысушыны ақ жол тілеп шығарып салды міне. Келесі кезеңдерге дайындалыңдар жігіттер. Арман Оспанов, Дәурен Серғазин бүгін енді осы бір қызық сайыста үшінші болып қатысып отыр. Алдындағы өткен жігіттердің қателіктерін қайталамай, өздеріне жақсы бір ойлар түйіп, кедергілерден қалай жылдам өтіп кетеміз деп жоспарлар да бар. Жоқ, шын айтайын, мен өзім жек көрем. Сонда қорқам, қатты қорқам андай жәндіктерден, неден, мына заттардан қатты қорқам. Еркек атаулың бәрі қорқады ғой. Солай жаратқанда бізді. Дайынсың ғой енді. Дайынбыз. Шын айтайын, мен көріп қойдым, не бар екенін, мен қатты қорқатын нәрсем ішінде бар. Шын айтайын. Мұнда біз Дәурен дайынбы дейді. Арман, Дәурен дайын ба? Мен дайынмын деп сұрақ қойын деп отырмын. Дәурен. Енді Дәуренді көндірдің ғой. Дәуреннің өзі лақап отыр, қасқыр болса. Сен сұңқар. Ойланып отырсыз. Көрдіңіз бе? Сен сұңқар. Бәрі бара айтып жатырмыз сіз. Бірінші қасқырлар жерде, артынан сұңқарлар жерде. Иә, иә. Ал ол болса, олай болса сіздерден алдындағыдай рекорд күтеміз. Ал басталды ендеше. Дәурен Серғазин қорқыныш жәшігіне аттанды. Спортшылар өздері бармай өнер адамдарын қорқынышқа итеріп жатқандар қалай болды сонда? Дәурен, Дәурен қорқыныш жәшігіне екі қолды да салып жіберді. Ақтарып қарап жатыр. Кілтті тез таба ала ма? Жүзінде қорқыныш бар. Әрине, табиғат жаратқан ең суық жәндіктер саусағыңа қарай өрмелеп жатса қайтесің? Міне, Дәурен кілтті тауып алды. Енді жүгіріп барып дүрбімен жәшіктің санын көріп үлгеру керек. Көзі жетсе әрине. 10 санын жазды Дәуре. 10 санын жазды. Мен ойымша бәрін көре беру керек, бірінде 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 бір жібергенше көре беру керек бізде. Уақыт жоқ. Міне кілтсіз кетіп қалды. Онды көреді, қазір онды көреді. Ана. Біз ереже айтқан кезде деген 25 этажға жаяу көтеріліп үйдің кілтін далада алып кеткен қандай қиын. Иә, сұңқар, сұңқар, қыран жігіт жәшікті тырнақпен ашып алам деп ойлаған болу керек. Кілтсіз жүгіріп кетті. Ештен етпейді, екінші қайтара жүгіріп барады. Жоқ, бұл жолда кілт жәшікті аша алмады. Екінші талпыныс. Арман жүгіруден шаршамайды әрине. Бұл жолы ше? Жоқ. Жолы болмайтын жігіттің жеңгесі ұйықтап қалады деген расау. Дүрбісі бар Дәурен де бірдеңені білетіндей айтып жатыр. Үшінші талпынысқа кетті Арман. Кілт жәшікті аша ма? Иә, бұл жолы олар қателескен жоқ. Мылтыққа тапсырыс берді. Бірінші нөмірлі мылтыққа тапсырыс берді. Ал мылтық оқталды ма, оқталды емес пе, енді көреміз. Алма кезек қазір. Арман жүгірген еді, енді Дәурен жүгіріп жатыр. Жоқ, жоқ. Оқ жоқ. Бірінші де оқ жоқ. Деген ай, оқ жоқ. Үшінші мылтыққа тапсырыс берді. Қалай болады екен? Қазір көреміз. Қалай болады? Мен онша уақыт әлдеқайда кетіп қалды. Уақыт, міне. Арман шынымен құралайды көзге атты бұл жолы. Бір ғана мүмкіндігі мүлт жібермеді. Кейкі мергендей керіліп тұрып тартып ет жебесін, сұңқардың қырағы көздері нысананы алып түсті. Уақыт тоқтады. 2 минут 41 секунд. Әзірге жаман депте, жақсы депте айта алмаймыз бұл нәтижені. Дала батыл бағдарламасының бас демеушісі Йокохама бренді.
білдім ешінде не екен, өз бейін қорқатын нәрсем сол. Да? Жылан қо. Онда қой қой не болды? Жылан сөйлесе. Жылан басқа не болды? Басқасын байқамаймын сол жылан. Жоқ, сол мақал шынымен бе екен, жылы-жылы сөйлесе жылан үнінен шығады деген. Жылы-жылы ұстасаң жылан. А, бұл жерде ұстасаң. Құлпын ашады. Құлпашылар. Е, ол енді жылы-жылы ұстасаң кез келген нәрсе құлпашылар. Аяқтары бар ма екен, қызық болып отырды. Жоқ, ол жерде жылынан басқа тағы да басқа тұр. Оны енді арманның өзін жіберу керек еді. Жыланды бүйтіп төңкеріп көріп, астын сипа. Аяғың бар ма жоқ па деп? Құйрықпен бір тұрмай келіп. Басы байқалмады сол. Екі жағы да құйрық сияқты болды. Дәуренде басқа жол да жоқ. Бір жағында жылан тұр, бір жағында арыстандай ақырып арман тұр. Ал жігіттер өздерінің қандай қорқынышпен бетпе-бет келген бір көрсін ендеше. Дегенмен Дәурен нағыз жігіт екен. Жүрегі бір селт еткені болмаса, бір жыланмен бетпе-бет келетін намысы бар екен. Ал Сұңқар қолын салып қорқынышты жәндікті ұстап көруге жүрексінетін сияқты. Бірақ Мадияр сияқты жыланның құйрығын ұстаған жүргізушіні алдай алмайсыңдар. Бізге бір қызық болып тұрған спортсмендердің ешқайсысы әлі салды. Қой көп иә. Мен қазір жеңейін дедім. Жоқ, шынымен жоқ, бағана мен шошып кеттім. Шынымен шошып кеттім, сол басы соңғы кезде. Батырда жүрек болмайды деп кім айтты? Арман да ақ жүректе бақа шаянға бауырларын жіберіп, өздері алтын білтелі мылтықтың сабын ұстап орнында қалды. Бірақ бұл ағалы бауырлы сыйласым шығар мүмкін. Ал жігіттер алдағы кезеңдерде сәттілік жолдас болсын. Йокохама. Дала батыл жалғасуда біздің келесі қатысушыларымыз Арман Қоңыр және Арман Әшім. Былай қарағанда дайын сияқты жігіттер. Иә, әрине дайынбыз ғой енді. Алдыңғы сайыстарда бір ешқандай қиындықтарсыз өттіңдер, өте жеңіл болды негізінде. Енді бүгін бізде негіз тағы да өте оңай сайыстың түрі. Тек өзің бойында қорқыныштың да айтуға оңай деген. Айтуға оңай. Жоқ, мен сол барынша оңай қылып айтып беріп жатырмын сендерге. Оны түсініп тұрмын, рахмет көп. Ең басы қорқыныштарың жеңсеңдер болды. Ол жерде не шығатыны әлі белгісіз. Қорқынышты емес зат шығуы мүмкін. Жылағына. Иә, қорқынышты емес, тек сондай қолың оралып істеуі мүмкін, шағуы мүмкін деген сияқты ғой. Жылап қолыңа кетіп қалып, ол үйде жатқан кезде сол жақта шығуы мүмкін, енді білмеймін. Бірінші кім барады? Мен. Арман нағыз өзін жаңағы ішінеге қорықпайтынын білдіртіп жатыр да, әр сайыста маған айтады, Арман, қайсысын сен дұрыс жасайсың, қайсысын уверенсің, соны жаса дейді да маған, қалғанын өзім жасайын деген сияқты. Не нағыз команда, керемет. Ондай жаңағы командада сондай партнер болған кезде ішінгеде кәдімгідей күш береді да, қорықпайсың да, сен айттым ғой саған. Сондай мықты болса, оны бара беремін жерге дедім. Кез келген нәрсе. И артыңа қарама дедім, маған айтпа не екен дедім, маған айтпа не көрсең дедім. Армандар орындалады дейтін керемет бір сөз бар еді ғой. Шынымен екі арман қосылса, мүмкін орындалатын да шығар. Міне, олар да бұл сайысты бастап кетті. Бұл жолы қорқыныш жәшігіне өнер емес, спорт кетті. Керемет. Үш, қорқыныш жәшігіне қазір арман барады. Бір, кеттік, арман ашып кетті. Кетті көреміз дейді. Арман қазір бірден келді, қолым солды. Не бар екен бізге де беймәлім әлі. Қазір, шаққа. Тұпышылап атыр, шынайтайын, тұпышылап байқа, кішкене. Қорқпай маңы, қорқып шағып жөлімет ағы. Кілтті табу көрек, кілтті табу көрек, әзі іздеу көрек, іздеу атыр. Жылдамдығында дайын, бәр дайын, бәр дайын, 10 минут ба, әз дайын, дайын. Жүгіріп барған Арман бірден қорқынышқа қол салды. Қол салғанда мол салды. Кедір бұдыр кесіртке ме, топырлаған тарақан ба, Арманыңа бәрбір сияқты. Арманның мынандай түрінен қорқыныштың өзі қорқатын шығар. Көз қарасы от енді. Іздеп жатыр, кілт табылар емес. Біздің Арман мына кесірткенің әбден жүрегін ауыртып бітірді. Осы тұрғанда Арманнан қашып, қызыл кітапқа жасырынғысы келетін сияқты. Абайлы Арман, өлтіріп алма. Байқа. Рұқсатпен келіп мұл. Міне тапты, енді тапты, кеттік. Ә дегенде 10 минуттың ішінде кілтті тапты. Бұл жерде қазір Арманның мергендігін көрді. Дүрбін апармай жатып, айтып жазып жатыр. Қанша жазып? 5. Бірден көрдің ме, көрген жоқ па? 5-ші ұяшықты көрсетті. Ол емес, қайттан жүгіріп келеміз. Екінші талпыныс. Мистерионс мықты жүгіреді екен. Жылдам жетіп ашып көріп еді, болмайды екен. Басқа кілт керек, Арман Қоңыр қайта жүгірді.
төбелескіш арман дүрбіні де қорқытып қойған сияқты. Қолға көнбей жатыр. Тағы бір сан. Әнші арман аттап басып қайта кетті. Футболмен кәсіби түрде айналысқан ескерсек, бұл сайыста ол ентікпейтін шығар. Жоқ, бұл жолы кілт алдап кетті. Жүгіре бер, жүгіре бер, арман, жүгіре бер. Әйтеуір бір табасың. Арман әшім дүрбінің түкке пайдасы жоқ екенін түсінді ғой деймін. Ойына түскен санды жаза бастады ғой деймін. Арман қоңыр өкінетін сияқты. Аша матайдың ал қызыл шайын ішіп, үйде жатуым керек деп ойлап бара жатқан шығар. Жүгір Арман, 7-ші нөмірлі жәшік. Жоқ, бұл не болды сонда? Әйтеуір Қазақстанның футболшылары сияқты соңғы минуттарда шаршап қалмаса болды. Арман қоңырдың дауысы шыға бастады. Деген дауыстар естіле бастады. Бұл деген жеңіске жақынбыз деген сөз. Ол көріп тұрған жоқ, бірақ Арман әшім былай қарай көрсетті. Арман жазудан шаршады, Арман қоңыр жүгіруден шаршады. Сонымен екі дейді. Екінші ұяшықтан да берді. Арман қоңырда ақ көңіл екен қайта-қайта жүгіріп отыр. Ол да жоқ. Екі де жоқ. Емес. Сонымен Арман әшім ішінен ойлап отыр. Не үшін дүрбеге қарадым, бұлай жаза беруім керек. Алтыға жіберді, алтыға. Арман қоңыр, ақ көңіл, ол жүгіріп жүр. Енді ғана табылды. Тапты! Жарайсың! Ең соңғы ұяшықты тапты. Енді табылды. Не деген керемет тапқырлық. Міне енді мылтықтың нөмірін осы жерде Арман қоңыр, Арман әшімнен ақысын алса болады қазір. Бет алды бір цифрді жазса болады. Бірден таптым екен, қазір көреміз. Екі, екінші мылтық. Қазір екінші нөмірлі мылтықты алып келді. Оқ бар ма екен, жоқ па екен? Тиді. Стоп, стоп. Айтатын әңгіме көп, бірақ сұрақ жоқ. Не? Я, не болды деп сұрауға да мен қазір дәтім бармай тұр. Жігіттер, қиын болды. Я, қиын болды. Сырттан көріп тұрдық. Бірақ бұл жерде бір айтатын сәт, бұл тек қана сатылыққа байланысты болды. Ешқандай жігіттердің физикалық дайындығына байланысты емес, немесе ақыр жүгіргендікте емес, тек қана сатылыққа байланысты болды менің ойымша. Бинокльден ештеңе көрінбейтін сияқты менің ойымша. Көрінбейді. Мүлдем көрінбейді. Нақты еш нәрсе көрінбейтін қып әдейі жасағанбыз. Мына жерге қанша сан жүрміз? Мына жерге қазір көріп шығайық. Қанша сан? Бірінші, бірді... Мына қараңыз. Соңғысымен өте керемет, соңғысында сәтті болып кетті. Сәті түсті да. Сәтті, білмеймін, аяқ астынан сондай сәтті ұсталды, иә? Соңғы ұяшық таңдап алдық, өйткені алдындағы бәрін көріп қойдық қой. Екеуі де шаршады, кесіртке де шаршады, жүргізушілер де шаршады. Тек хабар арнасын көрермендер ғана шаршаған жоқ. Ал Арман кесірткеден кешірім сұра бар. Бағдарламамыздың демеушісі шақ шұжық өнімдері. Уақыт дәлелдеген сапа. Уақыт дәлелдеген сапа. Бір қолын салып көрсін ба? Қорқма деген арманды ерсін мен олекен. Тап, ер жағына. Жоқ. Ел тоқта. Сонда енді көрген. Навара бір деген. Осы жерде не екенін бізге қызық болып тұр да, не деп ойлап, біз көрдік. Мен ана. Так көр, көр өзің, так көр. Толықтай, так көр. Жоқ, ол ондай. Баран, баран сияқты бір нәрсе ғой. Жоқ, баран емес ол жерде. Баран. Ол қыса, мә, дейді ғой. Ақ, қол соза берсін, мен түсте болмай ма? Жоқ. Енді Арманның әні ғана емес, мына эмоциясы да хит шеруге шығатын шығар. Жүре берсең көре бересің деген осы. Ал уақыт ше. Уақыт 4 минут 24 секунд. Вау, нешінші орын сонда? Жарайды, мұндай көрсеткішке қос Арманда ренжімейді. Себебі алда оларды бұдан да қызықты кезеңдер күте. Сәттілік жігіттер. Ал Асу Алмабаев пен Ақболат Өтебаев бүгінгі сайыс күнін түйіндеуге дайын. Қосауда. Асу ма, Ақболат па, кім келеді? Мен барам. Сен ба? Неге сен барасың, Асу? Ау. Бәрі Ақболат күтіп отқан еді. Ол кісілер Ақболат күтіп отыр еді.
вот болады мен деп күтпеген жерден не ойлап сюрприз ойлаймын. Ай шынымен қатты қорқасың ба? Содан соңтан асу жібердің ба әлде қалай? Мен қорықпаймын, асу қарап қасын қорықпаймын. Жоқ, асу сұрады ма, мен барайын, жақ болады мен. Асу деген жүрегі сондай мықты жігіт қой. Енді бойға шығудың өзі деген оңай емес, былай қарап отырса. Енді анаған барғанда жәндіктен қорықпайтын шығар. Сен де осал жігіт емессің. Сен осал жігіт емессің. Оның жанында құрт құмырсқа шыбын шіркейді талдырып тастайсың. Әркім өзінің ісімен айналысу керек қой. Тілтап біледі. Мен барып келіп жауап беремін. Спорттың тілімен айтқанда, треш-токтың шебері Ақболат бару керек еді қорқыныш жәшігіне. Ақболат жыланның өзін күлдіріп жіберер еді мүмкін. Жарайды, асу өзі барамын деп шешті. Соңғы жұп, соңғы түйін жүгі ауыр дейді. Сондықтан өзіміздің кейсіңіз асықпаңыздар, ең бастысы сәттілік тек қана. Уақыластарымызды асықпаңыздар деп отыр. Иә. Сіздер де сояқтан сол. Сол жігіттермен бірге жүрсің. Әне, қарсыластар сәттілік тілеп жатыр. Құрмет көрермен, біздер қазір енді соңғы жұпты, ең соңғы команданы жіберейін деп отырмыз. Асу Зұлпықар Алмабаев дәл бір Fight Night-тың шаршы алаңында жүргенде еркін барып екі қолын сала салды. Асудың темір қолы тиіп кетсе, қоянның жағдайы не болатынын ойлағымыз да келмейді. Себебі асудың жүзінде мүлде қорқынышы. Нағыз жыртқыш арланның көзқарасы. Тарақандар да тапырлап, қашпақшы болып жатыр. Әне міне дегенше асу кілтті тауып үлгерді. Жылдан барып дүрбіні қолына алды, жеті санын жазды. Жеті. Жеті. Жетін жазып берді. Сәтті саны жетімі қалып отыр. Асу, шыны керек, шын жеті өтірік жаза салдың ба? Асу? Бірден тапты. Асу бірден тапты. Керемет. Жеті рұқсат қағазын алды. Міне өте жылдам қазір. Жылдам тұрса бізде ең соңғы топ. Өте жылдам жұмыс істеп жатыр шапшаң. Міне қалай-қалай жазып берген. Қалай жазып кетті? Былай жазма не қарағанда жоқ. Не жазғанын білмейді. Бірді жазды, бірді жазды көз көреміз. Бір ма төрт па? Бір. Бірді алып келді. Қазір көреміз енді. Стоп! Керемет, керемет уақыт. Бақ шабама, бап шабама деген мақал бәрінің ойына түскен болар бұл жолы. Жарайсыңдар жігіттер, асу кілтті де тез тапты, жәшіктің санын да дәл тапты. Қасиетті сан деп жетіні айта салып еді, дәл шыққан қарамайсың ба? Ал Ақболат ерледі бүгін. Жаман мерген киік атқан жеріне үш оралар деген нақыл сөз есіне түсті ме, бір көздегенен нысанға топ еткізді. Төрешілер уақытын есептеп айтар. Ал екеуі қорқыныш жәшігіне кетті. Ақболат енді осыдан басқасын бәрінен... Осыдан басқасын бәрінен... Келесі жобада қол керек болды. Осыдан басқасын бәрінен өтті Ақболат. Асықпай енді, асықпай сал ақындап. Мына жақтан ұмытсын. Мына ішінде бірдеңе жатпай сен. Таңдан қытқыз болды все. Мен ойымша жеткілікті сияқты. Не, енді өзінен сұрайды енді Ақболат, не ол жерде ішінде не бар деді? Қолымен сезген. Андай бір судан неден кейін ауырып тұрмын жүк. Қайтадан келген жәндіктер? Ану, құрт сияқты деп, құрт деп ойладым мен. Дейтін ба? Ана балықтың басына қыстыратын құрттардың айналасындағы құрттар ғой. Солармен араласатын бауырлар туысқанына қашып болып келуі мүмкін біреуге. Сосын біріншісі бірінші қолыңа тиген. Бірінші қолыңа тиген ол тышқан ба, сондай жүні бар зат қой енді. Жүні бар зат. Жүні бар зат. Аяқ киім ондай емес, иә? Аяқ киім. Қайсысы? Жүні бар аяқ киім деді, ол әлі. Алмайды. Шығаршы қолыңды, сөз сезесің, ол аяқ киім ғой негізінде пайызы, шын айтайын. Қойш, төмен ар жағымда жатыр, жері жатыр. Фобия деп аталатын фантастикалық сөздің дәурені жүрді бүгін не болса да. Бірақ Ақболат қуанышты. Себебі олар бүгінгі сайыстың рекордын жаңартты. Олар бұл сайысқа бар болғаны 1 минут 12 секунд уақыт жоғалтты. Жарайсыңдар жігіттер, топтан қалмаңдар. Бағдарламамыздың демеушісі Биохаят Қара Зере Майы. Денсаулық, басты байлық. Биохаят Қара Зере Майы. Клиникалық зерттеулерден өткен бірегей өнім. Иммунитетіңізді көтереді. Денсаулығыңызды нығайтады. Денсаулық қуаты Биохаят Қара Зере Майы. Қуаныштымыз біз енді осы жеңісімізді біз өзіміздің әжеме арнаймыз. Асу, мына жерде сен шатастырып алған жоқсың ба? Жаңа қоянды басқа нәрсеге деп таракандарды бір жаңағыда аяқ киім деп қоянды ойлап қойған жоқсың? Жоқ, мен ойладым, жылан бар, не ана жүн дегенде өрмекші деп ойладым. Өрмекшіден қатты қорқатын өзім негізі. Сол өрмекші екенін, бірақ сонда да айтып,
ақпалатта нет болмасын деп тезірек әкеп сайын. Бірақ сені өмірде сендерді мысалы шатастырып алған сәттер болған жоқ па мысалы? Мәскеу қаласында жекпе-жекке барған кезімізде, татамиға шыққан кезде, менің қарсыласымда менің де жаңағындай үстіндегі киетін киіміміз бірдей болды. Басымызға шлем тек белбеу ғана әртүрлі болды. Сол кезде күресіп отқан кезде мен астында қалып кеттім да. И тренерім ойлап қалды, үстінде жатқан мен екен деп. Ор, ор, ор деп. Сөйтіп таяқ жедім де. Жанына қарап, аналарым тренерлер бір столда жақын отыр, бір-біріне қарақпайтын адамдар. Сіз мен екен көріп бүйтіп үндемей қалды. Биохаят қара зере майы. Жоғары стандартты табиғи өнім. Осымен құрметті көрермен, бүгінгі сайысымыз аяқталды, жеңімпаздарымыз да белгілі болды. Бүгінгі қораптағы қорқыныш кезеңіндегі қатысушылардың көрсеткіштері. Айдар Шәрібаев және Тәуекел Мүсілім тобының тапсырма орындау уақыты 1 минут 43 секунд. Асылхан Төлепов және Ақжүрек Таңатаров тобының тапсырма орындау уақыты 2 минут 43 секунд. Арман Оспанов және Дәурен Серғазин тобының тапсырма орындау уақыты 2 минут 41 секунд. Арман Әшім және Арман Қоңыр тобының тапсырма орындау уақыты 4 минут 24 секунд. Ақболат Өтебаев және Асу Алмабаев тобының тапсырма орындау уақыты 1 минут 12 секунд. Ұпай сандарын есептей келе, бүгінгі жеңімпаз топ анықталды. 5-ші орын алған Арман және Арман сайысты аяқтаған уақыты 4 минут 24 секунд. 4-ші орынды алған 2 минут 43 секундпен аяқтаған Асылхан және Ақжүрек. Ал енді нағыз бүгінгі сайыстың чемпиондарын анықтадық. 3-ші орында бізде Арман және Дәурен. 3-ші орынды марапаттау үшін жоба авторы Мейіржан Алибек ортамызға шақырсақ. Қола медаль. Айтыскер ақын, продюсер, жәдігер ұлттық жобасының директоры Мейіржан Әлібеков мықтыларды марапаттап болған соң, ақ тілегін айтып, келесі кезеңдерге сәттілік тіледі. 2 минут 41 секундта тапсырманы орындаған Арман мен Дәуренге жарайсыңдар дейміз. Олай болса, 2-ші орын күміс медальмен марапаттау үшін ортамызға Қуаныш Сесенбаев шақырайық. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз, Қуаныш. Қуаныш Мырза, енді уағалейкум салам. Қуаныш Мырза, енді сіздер жылдамдықтың қадірін мықты білесіздер. Бүгінгі жарыс туралы өзіңіз ойыңыз айта кетсеңіз. Жігіттердің жылдамдығы бұл жарыста бізде жылдамдық өте қажет жігіттерге. Өте керемет жарыс болып жатыр. Мен өзім шеттен қарап риза болдым. Жігіттер өте жылдам екен. Барлықтарын құттықтаймын. Жобаның сәтті өтуімен және де барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Рахмет. Өте жылдам жігіттерің бар, жылдам еместер де бар. Ондай бар, жүргізушілер. Олар просто орында тұрамыз. Ол да керек. Тормоз жігіттер болу керек қой негізі. Бүгінгі сайыста 2-ші орынға табан тіреген Тәуекел мен Айдардың тобы да лайықты марапатталды. Күміспен күптелген Тәуекел бүгінгі нәтижесіне риза сияқты. Ал енді алтын медальді марапаттау үшін былғары қолғаптың шебері көк туымызды әлемде желбіретіп жүрген Батыр Жүкенбаев ортамызға келсе. Еліміздің нағыз батыры. Өте жылдам жігіттерің бар. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Қош келдіңіз. Қалайсыз, жағдайыңыз қалай, Батыр? Бәрі аман есен. Бәрі аман есен. Жағдайлар, үй іштер бар. Батырға кішкене салмақты сөйлемесек бағаналы бір. Жігіттерге әзілдеп жатырмыз. Спортшылармен көп әзілдей бермейміз енді. Жалпы осы жарыс туралы өзіңіздің ойыңызда айта кетсеңіз. Енді мен ойлаймын, бұл жарыс өте қызықты болады. Өйткені бұяқта спортшы бауырлар бір жағынан, актерлар болғанымен де өнер жағындағы бауырларымызда ол өте спорттың былай айтқанда спортсмен балалардан озып алса қалып кетпейтін жігіттер деп ойлаймын. Сондықтан да өте тартысты, қызықты жекпе-жектер болып отыр деп ойлаймын. Мұхит асып барып, мексикалықтарды сабасына түсіріп жүрген Батыр мен Абылайхан сияқты боксшылардың тілегімен бүгінгі сайыс күнін аяқтаймыз, құрметті көрермен. 1 минут 12 секунд жаңа рекордтың иесі
Асу мен Ақболатты тағы бір мәрте құттықтаймыз. Ақболат артта қалады деп ойлағандардың іштері күйсін. Ал біз келесі кезеңдерде де керемет сайыстармен таң қалдыра береміз. Хабар арнасында халықпен бірге кездескен шағай. Ал жалпы көрермендерге түсінікті болу үшін айта кетейік. Апта сайын болатын дала батылдың барлық кезеңдері аяқталғанда жалпылама ұпай санайтын боламыз. Бұл жоба 10 кезеңнен тұратынын еске салайық. Әр кезеңнің ұпайын бір-біріне қосамыз. Дала батылда жеребе арқылы жұптасқан 5 команда бар. Олардың ешқайсысы кезең соңында сайыстан шығып қалмайды. Бірден 5-ке дейінгі шкала бойынша әр кезеңнің қорытындысында 5-ші орын алған топтың өзі 1 ұпайға ие болады. 4-ші орын алған топ 2 ұпай, 3-ші орын алған топ 3 ұпай, 2-ші орын алған топ 4 ұпай, ал 1-ші орын алған топ 5 ұпайды еншілейді. Кезеңнен кезеңге өту барысында ұпайлар жиналады. Ең соңғы 10-ші кезеңде барлық ұпайларды қосу арқылы жеңімпаз команданы анықтап, демеушілердің атынан қомақты сыйлық табысталатын болады. Ендеше біздің батырларға дала батылда бірге жанкүйер болайық, ағайын.